Атырауда Флайарстан әуе компаниясының 150 жолаушысы бар рейс 19 сағатқа кешігіп ұшты. Шырайлы Шымкентке бағыт алуы тиіс болған әуе кемесінің уақыты бір емес, бірнеше рет кейінге шегерілген. Тұтынушылардың жартысы қара кешке дейін мекеме табалдырығын күзетсе, қалған жартысы үй мен әуежай арасында сабылдық деп қапалы. Жолаушыларға қолайсыздық тудырған әуе компаниясы не дейді? Мән-жайды әріптесім Қымбат Дайыр қыз айтып берсін. Мұнайлы аймақтан Шырайлы Шымкентке бағыт алған рейс Атыраудан кеше күндізгі 11:00-де ұшып кетуі тиіс болған. Жолаушылардың сөзінше оңтүстікке аттанғалы тұрған ұшақ уақыты 2 мәрте кейінге шегерілген. Салдарынан 150 жолаушы діттеген жерге жете алмай орта жолда қалды. Кейбірінің алдын ала жоспарлаған демалысының бір күндік ақысы кетіп кеткен. Кутайсиге ұшатын самолет ақауы бар деп өздерін айтқаны, сол алтыда бұл Кутайсиге біздің Шымкентке ұшатын самолетті Кутайсиге жіберіп тұрды. Мына самолетті Флайарстандық алуында батыр. Солай тұр. Біздер мысалы санаторийге билет алып қойдық. Біздің 24 мың бір күндік санаторийімізді жанып жатыр мысалы жолдасымыз екеуміздің. Ертең опять екінші күніміз жанады мысалы. Хотели вызвать милицию, чтоб нас прогнать с зала. На контакт не идут. Последний деньгами вот получили мы билет ал сатып алдық. Сол енді бүгін барайық десек, бізге барыңдар дейді, 5 кешін күтіңдер. 5 кешін бір тиын ақша бермей атыр бізге, қарымыз аш, қаяқта қонамыз біз. Әуе компаниясының Атыраудағы қызметкерлері тұрғындар наразылығын тудырған мәселеге қатысты қандай да бір мәлімет беруден бас тартты. Жолаушыларға түсіндіріп айттым, мен сізді өтінем, осы номерге Айқай шудың арқасында тұрақтайтын үйіме мүмкіндігі болмай қалған жолаушылар қонақ үйге кешкі 19:00 шамасында ғана орналастырылды. Ал рейс Шымкент қаласына таңғы 6-да ғана жолға шыққан. Қымбат Дайыр қызы, Айбек Байзақ, Атамекен Бизнес, Атыраудан.